Өлі риза болмай, тірі байымайды. Қазақта өлі риза болмай, тірі байымайды деген сөз бар. Бұл туралы қазақтың салт дәстүрі мен ырым-тыйымдарының шығуына себеп болған аңыздар мен қисса дастандар жинақталған отбасы хрестоматиясында жазылған. Бұлай делінеді: бір күні Ғайса моланың жанынан өтіп бара жатып, қабірдегі әруақтарды көрді. Олар жиналып, жақсы сұхбат құрып отыр екен. Ішінде бір әруақ басы салбырап, көңілсіз отырды. Ғайса: сенің неге көңіл күйің жоқ? Басқалар бүгін шат-шадыман отыр ғой, деді. Олардың ұрпақтары ата-аналарын есіне алып дұға жасатты. Садақа таратты. Мені ешкім есіне де алмады, деді. Ғайса: артыңда ұрпақ қалып па еді? Деді. Бір балам бар. Бірақ оның жағдайы жоқ, деді. Ғайса ол баланы іздеп табады. Ол бір асханада ыдыс жуады екен. Ғайса оған: о дүниеде әкеңнің ахуалы нашар. Әкеңе дұға жасап, артынан садақа бер, деді. Олға: шамам жетпейді. Күн көрісім қиын, деді. Бір амал жаса. Ұлық Алла ниетке берер. Итке жуынды берсең де садақа ата, деп Ғайса кеңес берді. Ұлы садақа бермекке ниет етті. Ол сол күні кешке асханада қалған астың қиқым қалдығы мен жуындыны жинады. Аулада жатқан қотыр итке тамақ берді. Ит тойған соң аспанға қарап ұлыды. Біраз уақыт өткен соң Ғайса моладағы әруақтарды тағы көрді. Бәрі шат-шадыман екен. Ғайса бұрынғы әруаққа: бауырым, жағдайың түзелді ме? Деді. Иә, менің де соңымнан қайырлы дұғалар жетті. Ұлым бір итке садақа беріпті. Иттің разылығынан ұлық Алла маған риза болды. Мейірімді Алла менің ақымды толтырып берді. Ұлыма дән ризамын, деді. Осыдан соң ұлының да ісі алға басып, жағдайы түзеліпті. Өлі риза болмай, тірі байымайды деген сөз осыдан қалған екен, дейді. Осы мақал халқымыздың өлтірі деп аталатын дәстүрінде көп айтылады. Өлтір, өлі, тірі деген екі сөздің қосарлануынан шыққан. Атауы айтып тұрғандай, бұл тірілердің бақыты, амандығы, өмір үшін өлілердің ризашылығын, ақ батасын алу дегенге келеді. Өлі мен тірі арасында адалмыз, Құдай қосқан құдалығымыз ақиқат деген ұлттық ұлағатты ұғымды білдіреді. Бұл дәстүр жоралғысы екі жас үйленерде жасалады. Қыз бен жігіттің ата-аналары құда болуға келіскеннен соң, қалыңдық жақ құдалықтың бекігенін ағайын туысқа, көрші-қолаңға жария ету үшін өлтірі өткізеді. Халқымыздың өлтірі дәстүрі бойынша күйеу жақ қыздың ата-анасына бір кәделі мал жібереді. Бұрындары жылқы жіберетін болса, бүгінде қой беріліп жүр. Өлтірі ғұрпы бойынша жігіт жақтан жіберілген мал сойылып, өлілерге Құран бағышталады. Егер жол алыс болса, тары апару мүмкіндігі болмаса, жігіт жақ Құран оқып сойып, малдың етін апарады. Кейде өлтіріге атаған малдың ақшасы деп қалың малға қосып береді. Өлтіріге арналған малмен қоса бір салым шай, бір салым тұз, киім, білезік, сырға секілді заттарда берілетін жоралғысы бар. Ертеректе мұндай заттарды қыздың әке-шешесі маңайындағы тұрмысы нашар отбасыға таратып, құдалардың өлі тіріге арнағаны, әруақтарға Құран бағыштап пайдаланыңыздар деп апарып берген. Оны алған адам міндетті түрде ата-баба әруақтарына арнап Құран оқып пайдаланады. Өлтіріне бермесе, ата-баба әруаға назаланады, келен аурушаң болады, шаруашылық шалқымайды деп ырымдайды қазақ. Жалпы бұл салттың тәрбиелік мәні отау құрған жастарды ата-баба әруағын ардақтап, ата жолын қастерлеуге үйрету. Атана жақын туысты тек тірі кезінде емес, өлгеннен соң қадірлеуге тәрбиелейтін дәстүр. Тіріні сыйлауды, өліні құрметтеуді дәріптейтін тәрбие. Меніңше, өлтірі дәстүрін білген жас жұбайлар кейін жаңа бір іс бастаса да, жаңа баспанаға кірсе де өлілерге Құран бағыштауды ұмытпайтын болады. Ал сіз ше, оқырман, о дүниеге аттанған ата-анаңызға, бауырыңызға жиі Құран оқисыз ба? Оларға арнап соңғы рет қашан Құран бағыштадыңыз? Білесіз бе, өлген адамның жаны, артымда қалған ел жұрт рухыма Құран бағыштап, мені еске алса екен. Жақсылықтарым туралы айтса екен. Құдайда мен үшін рахым тілесе екен деп үміттенеді деседі. Расында да өлілер тірілерден Құран дәметеді. Әруаққа Құран бағыштау өлінің де, тірінің де жағдайын жақсартады. Құран оқуды білмесеңіз, Ықылас сүресін ғана оқып, сауабын әруақтарға бағыштауға болады. Өйткені Ықылас сүресі Құранның 1/3-іне тең.
Бірде Мұхаммед пайғамбар сахабалардан, сендердің біреулеріңнің бір түнде Құранның 1/3 оқуға күші жетпей ме? Деп сұрайды. Сахабалар, уа, Расулалла, оған қайсымыздың күші жетер дейсіз? Дейді. Сонда Расулаллах ол, құл хуаллаху ахад, Құранның 1/3 тең дейді. Тағы бір хадисінде, Алланың елшісі былай деген, кімде кім құл хуаллаху ахадты 3 мәрте оқыса бүкіл Құранды оқығандай болады. Сіз тек Құран ғана емес, кез келген жақсы амалыңыздың, жетім жесірге берген садақа сауабын да өліге бағыштай аласыз. Әрине, бұдан сіздің сауабыңыз кемімейді, керісінше еселене түседі. Бұл жөнде Оңтүстік Қазақстан облыстық орталық мешіті былай деп жазады. Дүниеден өткен кісіге бағышталынған, Алла үшін жасалған ізгі істердің, садақалардың сауабы жететіндігі секілді Құран оқып, сауабын бағыштаудың, ізгі дұға тілектің де сауабы тиеді. Алланың елшісі былай дейді. Адамның артында қалдыратын ең қайырлы нәрселері үшеу, артынан дұға қылып тұратын баласы, сауабы артынан үзілмей жетіп тұратын садақасы және амал жасалып тұратын таратқан білімі. Бұны Ибн Хиббан, Ибн Мәже риуаят еткен. Ал Ибн Мәже, Ибн Хузайма, Байхақиден жеткен риуаятта, Алланың елшісі, мүмін қайтыс болған соң артынан жетіп тұратын амалдары мен жақсылықтары, біреуге үйретіп, таратқан білімі, не артында қалдырған игі жақсы баласы, не мирасқа қалдырған Құран кітабы, не салдырған мешіті, не жолаушы міскіндер үшін салған үйі, не жүргізген арығы, не денсаулығы бар кезде, тірі кезінде малынан шығарған садақасы. Өлгеннен соң осы сауапты істері артынан жетіп тұрады делінген. Марқұмдарға оқылған Құранның сауабын сыйлау керек. Пайғамбарымыз ол жөнде былай деген, кім қабірстанға кірсе және Есин сүресін оқыса, Алла тағала өліктердің азабын тоқтатады. Ал оқыған кісі болса өліктердің санына қарай жақсылық сауаптарға ие болады. Ардақты сахаба Омар ибн Хаттабтың ұлы Абдулладан жеткен риуаятта Омар зират басында Бақара сүресін оқуға бұйырған. Имам Ахмед ибн Хамбал былай деген, қорымға кірсеңдер Фатиха сүресін және Ихлас, Фалақ, Нас сүрелерін оқып, сауабын марқұмдарға бағыштаңдар. Әлбетте, оларға сауабы тиеді. Мейлі, сіз о дүниелік ата-анаңызға Құран оқып, оның сауабын бағыштайсыз. Ал, сіздің перзенттеріңіз ше кейін сізге Құран оқи ма екен? Ендеше Құран оқуды балаңызға үйретіңіз.